Aralmış'ta İslam Akbaratlık Ağırtuğu Barakşası osunladı. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Peygamber oğan Allah'ın iyiliği men selemi bolsun, ömrinden dersler toptaması. Ustaz Nursultan Nursmağanbetulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullahi Rabbil Alemin. Salatun ve selamun alel meb'ûfil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin Medinalık kezeğindeki hicretin 3. yılı miladi yıl sana boyunca 625. yılı en özikti okuyalarga kelemiz. Solardın alğaşıklarının biri ol Ka'b ibn Ashraf al-Yahudi'nin öltürülüğü. Sonumen qatar qalgan Yahudilerge kas kelemiz. So Ka'b ibn Ashraf ötken sabaqta aittık. Bul kisi Quraysh'tin Mekke'degi ülken kisilerinin barlığın barıp otqa may quyup bükül öleng joldarı men Allah'a qarşı çıqatın sözler, paygambardı jamandagan sözler men türlü-türlü əngimeler, qanqu sözler tarattı. Tipti barıp aytti, analar kabirge ketkenden keyin yerdin betinde bizdin jüruğimiz bul öte qiyin närse dep analardın barlıq jağağı jaralarını tırnap süytip qıynağan bolatın. Sol Ka'b ibn Ashraf'a Allah Taala'nın qalawımen, vahiyimen, bildiruwimen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge ruxsat berildi onu öltiruwge. Eki memleketin arasındagı ülken dawdamaydın tuwuna sebepşi bolgan negizgi közdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öltürüge ruxsat aldı. Mine sol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı, sahabalardın barlığın jinadı da Ka'b ibn Ashraf'tı kim öltüret dedi. Allah jäne onun elçisine ol ötkeni karşı çıktı deydi. Oğan karşı balagat sözler aytı. Kim öltüret degenizde Muhammed ibn Maslama el-Ansari, Ansarlık öte ulu sahaba radıyallahu anhu atıp tutta ya Allah'ın elçisi men öltürem dedi. Sonumen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem janına keltti aytti, Allah'ın elçisi mağan ötürük aytsam bolama dedi. Ka'b ibn Ashraf'ı öltürüge ötürük aytsam bolama dedi. Soğusta bul närse ne ruxsat etiledi ayla şargılar. Söytti de mınaqtan Abu Naila degen ibn Salama degen bul da Medinalık sahaba solda turtta ya Allah'ın elçisi ol menin süt bawırım dedi. Menin ol süt bawırım sonduktan men de barayın oğan dedi. Mına jaqtan Harise ibn Harise ibn Amr degen sahaba jäne tağı iki sahaba turup biz de baramız biz de baramız dep biz ansarlık sahaba turdu. Sonumen Muhammed ibn Maslama jaa ötürük aytuwa ruxsat aldı. Ka'b ibn Ashraf'a bardı. Üyine bardı da Ka'b dep mana Muhammed kelgeli sen bilesin qoy endi biz soğan ilesip jürdük. Bilmey qalpız biz biraq. Bul kelgeli bizge aqsha jinata beret deydi. Sadaka деп bir jinatat, zekat деп bir jinat, ya mezi bolup kettim deydi. Keşege anau endi Badirden keyin özimizde tamak da kalgan jok. Eki ortadan keruen de ötüp atkan jok. Ana Mekkenin keruen toxtap qaldı. Keşe Badir şaykhasının toxtap qaldı keruen. Şamğa baratın. Sonumen jañağı Ka'b ibn Ashraf'ta quanıp ketedi qo özine bir jaqtas tapqan sıyaqtı. Ya bul eşting emes, bul bası äli dedi. Budan da soraqı äli mezi bolatın kezder bolat dedi Muhammedge. Енді не істейміз енді дейді. Маған бір жаңағы 100-200 килограмм бидай ма бір не берші астық дәнді дақыл дейді. Саған қайтарып беремін. Қазір жамал таршылықта тұрмын, анау Мұхаммед бәрін жинап алды дейді тамақтың барлығын. Қараңыз әңгіме. Сонда айтады, сен онда бір кепілдікке бірдеңе бер маған дейді. Не берейін? Әйеліңді берсей дейді. Е қой, сен арабтардың ішінде ең сұлуысың. Қалай саған әйеліңді берем? Болмайды. Бұл со мына әйелдерді нәскеше ауыстыра деген да жаңа Ка'б ибн Ашраф. Тілі бар, келбеті бар, сымбатты жігіт. Сол уақыттар, дәл сол уақытта бір жас қызды алған кез екен жаңа Ка'б ибн Ашрафтың. Сонымен олай болатын болса, әйелің бермейтін болса, онда балаңды қалдырсай дейді. Е, балама обалы болады дейді. Бір 200 кг бидайға бала баласын кепілдікке қойыпты деген әңгімеге қалғым келмейді мен дейді арабтардың ішінде. Енді не істейміз? Қару жарағымды қояйын да дейді. Қару жарағымды қояйын. Жақсы онда кездесерміз.
Пәлен деген күні түген деген жерде. Деп кетті Мухаммад ибн Маслам. Артына жағы сүт бауыр келді Абу Найла. Сүт бауыр деген екеуі бір анадан емген. Сол келді тура Мухаммад ибн Маслама не айтты, соны айтты. Біз бірігіп арабтардың барлығына қарсы шығып жүрсек, бұл жарықтық бізден садақа жинап, зекет жинап әлек болып отыр деген сияқты әңгімелерді айтып, ой, мынау деген Кааб ибн Ашраптың құдайы берді отырғанда. Өзіне жақтастар жинап отыр жайлап. Осындай әңгімелер көріп, тура жа Мухаммад ибн Масламаның арасындағы әңгіме, сонымен кездесетін болып кетті ғой бұлар. Е, менің тағы бір үш досым бар дейді. Тура осындай көзқараста жүрген дейді, Абу Найла айтады. Бесеу ғой енді бұлар жалпы саны сахабалар. Е, оларды алып келіп сөйлесек дейді ғой. Сонымен жаңағы кездесетін күн уақыт сәт келеді, кешке таман. Кааб ибн Ашраб әдемі киімдерін киді. Үстіне әтір себет, басына жаңағы зәйтін майымен араластырып бір әтірлерді себет. Сүйіп шығып, жаңағы найзасын тастап шығып барып, жап жас әйел айтады жаңағы. Ей, түнделетіп неге барасың дейді? Ой, түнделетіп демесен, мен қару жарақсыз өзім былай шыға беремін деп жаңағы мақтанады да. Ай бір мен тамшылап тұрған, қанды көріп тұрған сияқтымын үстіңнен сен дейді. Ей, қой қайдағын айтпа. Найзаңды алып шыға салсай, найзаны алып шығатын бет, батыр адам найзасыз да күресе береді ғой дейді. Сүйтеді жаңағы әтірлердің барлығын сеуіп алып үйінен шығады. Мына жақтан жаңа бесеуі келеді. Келген бойда ананың иісі деген әлемді алып кетеді жаңағы. Әдемі иіс басын шыққан. Сонымен Абу Найла бар ғой жа сүт бауыр. Е, Кааб дейді, мынау не деген иіс дейді да, мен мынадай иісті өмірімде иіскемегенмін. Жақындатшы басыңды бір иіскен. Анау басын жақындатады. Ойбай, мынау не деген иіс анау. Рахаттанып қалдым дейді. Иіскесіңдер ма сендер? Бәрі басын иіскеп шығады жаңа. Мә, не деген иіс анау деген. Сонымен жаңағы шамал жүреді, әңгімені ұрып келе жатыр барлығы. Бір кезде тоқтайды, жаңа иіс кетіп қалды дейді да мұрнынан, тағы бір иіске жіберейінші дейді. Мынау жаңа өзі сезіктенбей қалды, тағы бір иіс кім иіскейді? Ойбай, не деген иіс. Мынау өзі күмән қалмай қалды. Кааб ибн Ашрафтың ішінде ешқандай күмән қалмады, бұлардың басын, бұл керісінше не істеп келе жатыр? Мақтанып келе жатыр, бұндай иіс басқа адамда жоқ деп, жаңа әтір. Сонымен е, мынау жаңағы әл-ғарқат деген бір ойпатқа жеткен кезде енді таң атып қалды ғой шамалы сол жерге барып таңды атырайық не болса да деп тағы жүріп келе жатқан кезде бір ескен соңғы рет дейді ғой жаңағы Абу Найла сөйтеді де қолын шашының арасына тығады былай шашының арасына тығады да басын иіскеген сияқты қалады да басын артқа қарай тартып ұрыңдар алланың дұшпаны дейді сол кезде Мухаммад ибн Маслама шауып түсіреді Кааб ибн Ашрафты. Шамал төбелесе, анау да дес бермей төбелеседі. Арасында жаңағы Харис деген сахабаның денесіне зақым келеді, жарақат келеді. Ол әлсіреп қалған, қансырап қалған, сөйтіп әйтіп өйтіп бүйтіп жүріп жаңағы өлтіреді. Өзі Мухаммад ибн Маслама өте ірі адам болған, дәу. Басында түсі қара торы, басына шаш өспейтін сондай. Тақыр бас кісі болғанда сол жаңағы ұры бұрып Кааб ибн Ашрафтың сазайын тарттырады. Сөйтіп Аллаху акбар деп айқайлап жаңағы әлсіреген сахабаның иығына асып алады да Мәдинаға қарай жүгіреді пайғамбар саллаллаһу алейхи уа саллям. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уа саллям бұларды көрген кезде қатты қуанады. Алла сендердің жүздеріңді нұрландырып табысқа жеткізсін дейді. Аналардың Аллаху акбар деп тәкбірлерін айтып жатқан кезде шаруаның біткендігін біледі осылайша. Осы оқиғадан кейін жаңағы Мәдинаға келгеннен кейін жаңа сахабаның үсті қансырап қатты қиналып ауырып жатқан кезде пайғамбар салсам не істеді? Түкірігін жағып жаңа қылыштың тиген жерлерін істеді дейді. Қолымен сүртті дейді. Сонда жаңа Харис радиаллаһу анху керемет болып жаңа неден жазылып кетті. Бұл пайғамбар салсамның пайғамбарлық мұғжизаларының бірі. Осылайша бұлар өте үлкен шаруаны тындырды. Бұл оқиғадан кейін яхудилердің барлығы қорқып қалды. Кеше анау Бану Қайнуқаға істегені, бүгін мынау ең атақты яхудидің Кааб ибн Ашрафқа істелген тіл. Мұхаммед әскерлерімен бірге дейді. Өзіне қарсы шыққан тайпаны да дейді. Өзіне қарсы от жаққан, отқа май тамызған кісілерді біртіндеп болса да құртады енді дейді. Енді абайлау керек Мұхаммедтен деп яхудилер не істейді? Қорқып қалады. Осылайша пайғамбар салсам ішкі жауларды бір дүрсілкіндіріп сейілтіп алады. Ал кетті.
Енді Мухаммад ибн Мәслама бұл бізге енді жолға ма, жолға ма, бұл сахаба жолықпауы да мүмкін. Әлі біздің алдағы оқиғаларда. Сондықтан бұл сахаба туралы кішкентай айтып кетейік. Мухаммад ибн Мәслама аль-Ансари бұл Мәдиналық ер жүрек Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның тек қана жасырын істерін орындайтын қазіргі күні агент деп атала ма? Агент қой, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның агенті болған жеке. А? Қандай? Тыңшы. Жеке тыңшысы болған Пайғамбар саллаллаһу. Басқаларға айтпай, бір өзіне айтып, бірнеше тапсырмаларды орындататын болған Мухаммад ибн Мәслама. Сол Мухаммад ибн Мәслама, қараңыз, атын қараңыз, Мухаммад ибн Мәслама, Мәсламаң баласы Мухаммад. Бұл Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға пайғамбарлық келмей тұрып дүниеге келген жігіт. Біз айттық, араб жазирасында 4-5 адамның аты ғана Мухаммад деп аталған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям дүниеге келген кезеңдері. Өте қатты не емес, атақты аты емес бұл. Сол кездердегі пайғамбарлық келмей тұрып Мухаммад деп аталған кісілердің бірі осы кім екен? Мухаммад ибн Мәслама екен, радиаллаһу анху. Осы Мухаммад ибн Мәслама пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның бүкіл бірге жорықтардың барлығына қатысады. Жорықтардың бірінде пайғамбар салсам оған қылыш сыйлайды. Қылышты сыйлап тұрып айтады. Эй Мухаммад, мына қылыш саған. Дұшпандарың мен жауларың мен бұл қылыш сынғанша соғыс дейді. Шайқас. Ал қашан мұсылмандар бір-біріне қылыш көтеретін болса, онда қылышыңды тауға тасқа ұрып сындыр да бөлектеніп кет дейді. Бөлектеніп кет дейді. Тау тасқа ұрып сындырып бөлектеніп кетті. Бұны айтуының қазір себебіне тоқталамыз. Міне сол қылышпен бүкіл шайқасқа қатысады, бүкіл жаңағы Абу Бәкірдің кезіндегі діннен шыққандарға қарсы соғысады. Омардың кезінде Мысырдың ашылуына барады. Мысыр қазіргі ілімнің құбыласы болған, әлемдік бүкіл өркениет өмір сүрген Мысырдың ашылуында Зубайр ибн Аввам екеуі Мысырдың үлкен бір ауданын барып ашады. Сол жерге ислам дін жеткізеді. Сол Мысырдың керемет сүйінші хабарын ашылғандық жайында үлкен қолбасшы Амр ибн Астың сүйінші хабарын Мәдинаға дейін алып келген Мысырдан Мәдинаға дейін алып келген осы Мухаммад ибн Мәслама аль-Ансари екен. Осылайша Омардың кезінде бүкіл империяны құлатады. Османның кезінде, мына Омардың кезінде жаңағы Омар радиллаһу анху бүкіл араб жазирасындағы Парс империясы құлады. Сол жердегі жаңадан құрылып жатқан ислам мемлекеттеріне, Шамдағы Византия империясы құлаған кезде жаңадан құрылып жатқан ислам қалаларына егер де бір әкімнен шағым арыз түсетін болса, Мухаммад ибн Мәсламаның бір өзін жіберетін болған екен. Барып бүкіл шаруалардың барлығын реттеп келеді екен. Зекетін бермей жатқандардың зекетін алып келеді. Халықпен кездесуден қашып, анау-мынау болып жүргендердің барлығын не істейді? Мухаммад ибн Мәслама орнына қойып келетін болған. Омар басқа ешкім жібермейді, осы Мухаммадты жіберетін болған. Неге? Өйткені пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның не істегенін білет болған. Бұны ғана жібереді ең маңызды істерге. Соны Омар радиаллаһу анху да қайталаған. Сол бір күн екеуі жолығып қалады ғой. Мухаммад ибн Мәслама екеуі. Сол Мухаммадқа айтады: "Эй Мухаммад" дейді, Омар радиаллаһу анху айтады. "Мен туралы ойың қандай сенің?" дейді. Сонда Мухаммад ибн Мәслама айтады: "Эй Омар, сен туралы менің ойым баяғы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның кезінде қандай еді? Дәл сондай" дейді. Қалай әділдікті сүйген Омар болсаң, қазір де сондай Омарсың сен. Мұсылмандардың қазынасына бір түйір қолын сұқпайтын қарақылды қақжалған сен Омарсың. Омар бірақ біліп қой" дейді. "Мына менің сөзіме масаттанып қалып жүрмін, біліп қой. Егер де сәл жолдан қисаятын болсаң, сені мына қылышпен түзеп қоятын мен сияқты жігіттер бар" дейді. Көрдіңіз ба? Сонда Омар не дейді? "Не айтып тұрсың сен? Халифаға не айтып тұрсың?" дей ма? "Жоқ. Мен қисайған кезде мені тура жолға қарай сілтейтін, жол сілтейтін осындай жігіттерді жіберген Аллаһқа мақтау болсын" деп айтқан. Міне. Ақиқатты айта алатын және оны қабылдай алатын адамдардың заманы сол заман. Сондықтан да Омар не әділетті Хулафа-ур-рашидин дейді оларды. Не деге? Әділетті халифалар деп айтады. Неге одан кейінгі адамдар әділетті деп аталмай қалды? Демек проблема бар бірдеңеде. Омарда проблема болып тұр ма? Жоқ. Керісінше, мен қисайып баратқан кезде, мен қисайғанымды айтпасаңдар дейді. Менің досым емессіңдер дейді Омар. Өзінің билігін пайдаланып, Мухаммад ибн Мәсламаны қамап тастауға шамасы жетеді.
Bırak onu istegen jok. Rahmet dep atır. Allah razı olsun sağan ey Muhammed. Nitken jaqsı sözlerdi aittin. Mine sol Omar ketti dünyeden, Osman geldi halifalıkka. Osman'nın ömürünün sonunda İslam'da bülükler payda bola bastadı. Nige? Adamdar toydı. Müslümanlar toydu. Ana imperiya ar jağı Azerbaycan'a deyin gitti. İslam dini ar jağı Azerbaycan'a, mana jağı Tunis, Aljirge ketip atır İslam. Adamdar toyında tüsken oljadan adamdı joqtuq qurtpaydı. Ne qurtadı? Toqtuq qurtadı adamdı. Gördünüz mü? Joqtuq qurtpaydı. Joqtuq adamdı ne istedik kerisinçe? Allah'a jaqındatadı deyip bayağı atalarımız aytqan. Al toqtuq senderdi qurtadı deyip aytqan. Sol toqtuq qurtdı Osman'ın zamanında. Akır sonu Osman'ın özün kelip öltirdi. Sol kezde iki taraf bir-birimen Müslümanlar bir-birimen arada irtki salıp şayqasdı. Sol şayqasqa bara jatırıp Muhammed ibn Meslemen istedi. Kılışın kınabına salıp jatkan kezde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bayağı aytkan söz esine düştü. Hey Muhammed, mına kılıştı düşmanına karşı soğuz. Kaşan Müslümanlar bir-birine kılış köteretin bolsa onda kılışındı tauğa tasqa barıp orıp sındır deydi. Sütte özün tezel bölükten. Sütte de Muhammed ibn Meslemen karasa iki tarafta Müslüman bir-birine kılış köteretin batı. Uhud tauının töbesine çıktı. Uhud tauının töbesine çıktı da ülken bir jartastın kasına barıp kılışın bayağı Peygamberden bergen kılışta oru vurup sındırdı tauğa. Sütte de Medine'nin ar jağındağı 100 nemese 90 çakırımdağı bir ауылдық жерге кетип қалды өзімен өзі бөлектен. Алидің халифалығының түсі бітті. Мұсылмандар бір-бірімен келіспеушіліктердің ішінде болып отыр. Сиффин, Жамал деген шайқастар болды тарихтағы. Бір кезде Муавия ибн Абу Суфьянның заманы келді. Сол заманда бұны іздеп жүріп бір оңбағандар бүлікшілер болды сондай ғой. Іздеп жүріп ана қаяққа қарай кетип қалған тауып ана ауылына іздеп барады жаңа отырған ауылына. Бұл фитнадан қашып өзі бөліктеніп отыр. Сонда жаңағы бөлікшілер үйіне отырған жеріне кіріп келеді ғой. Сонда айтады, "Сен неге екі тараптың біреуіне жақтаспадың?" дейді. Аңғара. Ешкіммен шаруасы жоқ, өзімен өзі отқан адамға кеп не істеп отыр? Тисіп отыр. "Біз сенің білеміз кім екенің," дейді Мухаммед дейді. "Сен ең мықты пайғамбарсам кезінде ең мықты адамдардың бірісің. Неге сен екі тараптың біріне жақтаспадың?" деп bir neşe adam üyüne kirip kılıçsız oturgan Muhammed ibn Meslemen şawıp ketedi. Huzayfa ibn el-Yaman radıyallahu anhu sahaba aytadı. Bülük fitna əsir etpeydin, ziyan bermeydin yalğız adam bolsa deydi. Ol Muhammed ibn Meslemen dep aytqan. Qaşan bülük bolatın bolsa odan basını tartıp alıp ket. Bizce bülük bolatın bolsa soñ basında jüresin ana bülüktün basında jüresin. Birdingen bildirip bıqsıtıp bösip äңгіме aytıp anan bärin bildirip jüresin. Ha, bu Muhammed ibn Meslemen'in boyundağı keremet nerse 77 jasqa kelgen kezde Muavia ibn Abu Sufyan degen halifanın zamanında bunu jañağı şawıp öltiredi. Sol kezdegi Medine'nin akimi Marwan ibn al-Hakam radıyallahu anhu ol janaza namazını okuydu Muhammed ibn Meslemen'e. Ardında 10 balası 6 kızı kalgan eken. Osılayşa eñ ulu sahaba Muhammed ibn bugünkü bizdin Allah'ın jawabı, Peygamber'in jawabı bolgan sallallahu aleyhi ve sellem'in jawabı bolgan kişilerdi жайратып жүрген сахаба осылай дүниеден өткен екен. Бұл бір жаңа енді бізге ары-қарай кездеспейтін болғандықтан айтып кетіп жатқан. Одан кейін Абу Афак дейді, немесе Абу Айфик дейді. Бұл да яхуди, бұл да жаңағы тілі салағылаш, аузымен тілімен орақ-орып жүрген бүкіл мұсылмандардың арасында бүлік салып жүрген адамдардың бірі. Бұны да пайғамбар саласам не істеді? Өлтіруге рұқсат берді. Соны Салим ибн Умайр деген сахаба радиаллаху анху сол барып өлтіріп кетеді. Бір өзі барып бітіріп кетеді бұл шаруаны. Өйткені бұл оңай шағылатын жаңғақ болған. Одан кейін әйел адам Асма деген. Асма бинт Марван. Асма бинт Марван бұл да сол некен сахаба әйелдерге Аллаға және оның елшісіне тіл тигізіп адамдардың арасына бүлік тудырып жүрген. Ел мен елді шақыстырып жүрген, соғыстың туылуына себепші болайын деп тұрған не екен? Әйел болған екен. Күпірлікте кәдімгідей бекем тұрған әйелдердің бірі. Оны да Умайр ибн Ади радиаллаху анху барып не істейді? Нүктесін қойып келеді шаруасын. Бұдан кейін яхудилердің не істемей қалады? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға және мұсылмандар мен мүшриктердің арасына бұрын
оңай от салып отыратын еді ғой, ба, ауыз мен қазір қылдық бая отыратын еді ғой. Енді бұл баяғыдай не емес, бұлар оңай шағылатын жаңғақ емес дейді мұсылмандар. Енді қорқа бастайды яхудилер. Болды, енді ақырын жүріп анық басуға көшеді бұлар. Қорқып қалды. Бірақ адам не? Адам ұмытшақ. Адам ұмытшақ. Бұл қорқыныштың барлығын ұмытып кетеді ертең. Келеміз оған Құдай қаласа. Неге? Не қалай ұмытып кететіндігі жайында. Одан кейін осы хиджреттің 3-ші жылы болған тағы бір оқиғалардан ол Зайд ибн Харисаң жорғын, Ухуд жорғынмен бірге айтамыз. Оған дейін мынаны екеуін айтып кетейік. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның Хафса бинт Умар ибн аль-Хаттаб аль-Ади деген әйел адамға үйленуі. Хафса бұл Умардың қызы. Умар ибн аль-Хаттабтың қызы. Сондықтан бұл Умар не деп аталады? Күнясы Абу Хафс деп аталады. Абу Хафс Умар ибн аль-Хаттаб деп аталады. Сол Умардың қызы Хафса бұл күйеуге шыққан. Күйеуі Хунайс ибн Хузайфа немесе Хузафа ас-Сахми деген жігіт Бәдірге қатысқан сахабалардан. Бәдірде қатты жараланады да Мәдинаға келгеннен кейін қаза табады. Содан кейін Омар радиаллаһу анху қызының бұлай жесір қалғанын қаламайды. Османды бір күні көріп қалады, "Ей Осман," дейді. "Менің қызымды білесің, күйеу балам дүниеден өтті. Қалай ниетің бар ма?" дейді. "Қызымды саған ұзатып берейін." Сонда кім Осман радиаллаһу анху кеше ғана не істеген? Кеше ғана өзі қайғыдан қан жұтып әйелі қайтыс болды, Руқайя радиаллаһу анха. Сонымен айтады, "Мен қазір дәл осы күндері ондай нәрсеге қатты неғып жүрген жоқпын," дейді. Деген сөзі ол басқа біреуді күтіп жүр екен да. "Дәл қазір мен бұндай нәрсеге көңіл бөліп жүрген жоқпын," деген сөзі Осман радиаллаһу анхудың басқа біреуді күтіп жүргендігі екен. Сонымен Абу Бәкір радиаллаһу анхуға келіп айтады. "Ә, Абу Бәкір, Осман енді алмаймын деп жатыр, сен қалай енді? Мен жесір күйінде қалдырғым келмейді қызымды," деген кезде Абу Бәкір радиаллаһу анху үндемей кетіп қалады. Түсінбейді Омар, не болып кетті мынау деп. "Алланың елшісіне барып көрсейші," дейді Абу Бәкір. Сонымен жаңағы Омар ибн аль-Хаттаб радиаллаһу анху Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға келіп айтады. "Я Аллаһ елшісі, Османға да ұсындым, Абу Бәкірге де ұсындым, болмай жатыр," дейді. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, "Ей Омар," дейді, "Османға дейді, сенің қызыңнан да хайырлы болған әйелге жол сілтейін," дейді. Қараңыз, "Османға сенің қызыңнан да хайырлы болған әйел кісіге жол сілтейін," дейді. "Ал сенің қызыңа Османнан да хайырлы болған кісіге жол сілтейін," деп айтқан екен. Ол кім Османнан қайырлы? Күллі адамзаттан қайырлы ол кім? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Сонда Омар сөздің төркінін түсініп қояды, ондайды қатты түсінеді ол кісі. Бірден түсініп қояды да Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның бұл немен болып жатыр? Уахимен болып жатыр. Ал не дейді? Ана шаруашы, ол да уахи. Аллаһ та не дейді? Осман мен Умму Гүлсім дейді. Уахи үйлендірген жастар деп айтқан екен. Ана Умму Гүлсімді күтіп жүр. Әйелі қайтыс болды, Руқайя. А Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға жаңағы не ұсынылған кезде қабыл етіп Хафса бинт Умарды Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хиджреттің 3-ші жылында некесіне алған екен. Бұл неке не? Уахимен болған неке. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ешбір әйелін Хадиша анамыздан басқа уахисіз не істемеген? Алмаған. Аллаһ тағаланың ол пайғамбар Аллаһ тағала не айтады соны ғана істейді. Неге көп әйел алған, неге оның әйелін алған, неге өйткен, неге бүйткен деген сияқты шығыстанушылар мен дін дұшпандарының сұрақтарын қою бұл не? Уахиға қарама қайшы келетін жүректің дерттері болып саналады. Сол Хафсаны алды. Бұл енді бұл әйелдің Хафсанамыздың радиаллаһу анху қиссасы бұл керемет енді. Бұл тарихта керемет бір оқиғалармен есте қалған. Айша анамыз екеуі қатты бір-біріне жақын болған екен да. Айша анамыз екеуі бір-біріне жақын болған. Сол бір күні Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әйелдерінің бір үйінен шығып келе жатады. Сол Айшаның екеуіміз ойласып алады екеуі. Кәп Пайғамбар келеді. Аузынан бір не іс шығып тұрса, соны не қылайық дейді. "Ту, қандай жаман іс мынау," деген сияқты. "Сен де айт, мен де айтайын," дейді ол. Сол Айша анамызға келіп, "Фу, мынау қандай жаман іс," дейді. Айша анамыздан шығып кетіп Хафса анамызға барса, "Фу, мынау қандай жаман іс," дейді. Сөйтсе бір жағы шөптің,
қосынсымен жасалған бір нені жеген екен де пайғамбарсам өзге әйелдің үйінен. А, кешіресіздер, бал жек келеді ғой. Мыналар ана мағафир деген бір өсімдік бар да, соның фу іш шығып тұр деп айтады. Иә, қателесіп кеттім. Пендемін ғой, қайтейін. Сонымен жа мағафирдің бір ана бір өсімдіктің іш шығып тұр фу деп не қылады, екеуі де қайтарады. Сонда пайғамбарсам дейді, "Ен жемеймін бұны" дейді. Балды ен жемеймін дейді. Сонда Аллаһ Тағала пайғамбар салсамға не істейді? Біз оққан кезде сауап алатын аяттар түсіреді. Ey Peygamber, lima tuharrimu ma ahallallahu lek? Ey Peygamber, nige sen Allah halal etken narseni haram qılasın? Ayeldirdin razılığın qalap. Degen ayat set. Sonmen bularga ne? Bularga durs emes narse endi Ayşe anamız ben Hafsa anamızğa. Mine sol ayatlardın tüsüne bolğan, jäne tağı da bir neşe ayatlardın tüsüne sebep şoğan osı Hafsa anamız eken. Anday ne bolğan qomaqta? Bilsende ayel bolğan. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан 60 хадис риуаят еткен екен. Бірақ Айша анамыздан қалып қойған. Айша анамыз пәленбай 1000 хадис риуаят еткен. Хафса анамыз 60 хадис риуаят еткен, 60 жыл өмір сүрген. Хиджреттің 45-ші жылы Мәдинада Муавия ибн Абу Суфианның заманында дүниеден өтеді. Бұл кісіге де жаназаны кім оқиды? Марван ибн Хакам деген Мәдинаның әкімі оқиды. Абу Хурайра радиллаһу анху, мен табытты өзім көтеріп апардым дейді. Хафса анамыздың табытын мен көтеріп апардым дейді. Ал балалары, туған туыстары, не істеді, інілері, балалар деп қойған, інілері, туған туыстары оны қабірін жерге қойды дейді. Сол қабірге қойып жерлегеннің бірі кім екен? Абдулла ибн Омар. Білеміз ғой барлығымыз, үлкен ұлы сахаба, мухаддис, хадисші, тафсиршы ғалым Абдулла ибн Омар екен. Міне осылайша бұл кісілердің де хиджреттің 3-ші жылы некесі қиылды. Одан кейін Осман ибн Аффан Зуннурайн мен Умму Күлсімнің некесі. Жаңа айтып кеттім ғой, дәл сондай ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің қызы Умму Күлсімді Осман радиллаһу анхуға вахимен некеледім дейді. Вахимен некеленген бұл екеуі. Пайғамбар саласам не дейді? Тағы бір қызым болса мен беретін едім дейді Османға. Османның әдебі, ақылақы, мінезі бар ғой. Өте теңдесіз болған сахабалардың ішінде. Османның мінезі, көрдіңіз ба? Күйеу балаң қалай таңдап отыр Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям? Мінезі керемет адам таңдап отыр. Таңдап отыр дегенде таңдалынып жатыр да солай. Бұл Умму Күлсім кім? Умму Күлсім баяғы Абу Лахабтың баласы Утайбаның некелескен жары. Утба мен Утайба деген болды өткенде айттық. Утайба Шам жерінде арыстан ба жолбарыс па бірдеңе жеп кетті. Пайғамбарсам түү деп түкіріп кететін кісі. Соның әйелі талақ етілген. Соны Осман радиаллаһу анху 22 жасында бұның әпкесі Рухая қайтыс болғаннан кейін некесіне алады. Бұл 3-ші қызы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның. Зейнеп, Рухая, Умму Күлсім, 4-ші кім? Фатима. Фатима ол не? Әлидің үйінде. Әлимен некесі қиып кетті. Өткен жылы тойын жаса жібердік. 2-ші жылы хиджреттің. Енді сол мінекей 3-ші жылдағы болған осы оқиға Умму Күлсім радиаллаһу анха Османмен некелесті. Сол Осман радиаллаһу анхумен бірге 7 жыл өмір сүрді. Немесе 6 жыл, 6,5 жылдай өмір сүрді. Хиджреттің 9-ші жылы Пайғамбар саласаның дүниеден өтуінен 1 жыл бұрын Умму Күлсім радиаллаһу анха дүниеден өткен екен. Ал енді кеттік. Тарихтағы керемет сахабалардың үлкен жетістікке жеткен жорықтарының бірі бұл Зайд ибн Хариса Әл-Кәлби радиаллаһу анхудың жорығы. Бұл қалай болды? Бұл былай. Былай деп атқан кезде сабақ бітіп қалды ғой біздің. Уақыт болып қапты. Келесі сабақта иншалла жалғастырайық бұл керемет жорықты. Субханакаллаһумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля ант астағфируку ва атубу илейк.